Ассалаумағалейкум, мен Дархан Абдуахит. Хабар арнасының эфирінде бетпе-бет бағдарламасы. Бетпе-беттің бүгінгі қонағы Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, филология ғылымдарының докторы, профессор, академик Әділ Ахметов мырза. Студиямызға қош келдіңіз. Қазір біздің қоғамда қызу талқыланып жатқан бір мәселе бар, ол латын әліпбиіне көшу. Бұл жөнінде Хабар агенттігіне берген сұхбатында президент біраз ой-пікірін айтты. Сіз тіл білімі саласының маманысыз, қазақ лингвистикасына қосқан үлесіңіз зор. Біраз ұзақ жылдар бойы ұстаздық қызмет атқардыңыз. Осы орайда жалпы латын әліпбиіне көшудің мүмкіндіктері қандай? Бізге қандай мүмкіндік береді? Әңгімені осыдан бастайық. Осы екі күн бұрын президент өз сұхбатында қысқадан нұсқа осы мәселені қозғап кетті. Өйткені бұның алдында да жаңағы жаңғыруға байланысты мақаласында да бұл мәселені айтты. Латын әліппесі бұл өркениеттің бір үлкен белесі деп айтуымыз керек. Өйткені латын әліппесі 2500 жыл бойы сұрыпталған. Ар жағы анау семит тілдерінен, анау шумерден басталады. Одан бері қарай гректер, латындар, жаңағы ары қарай бүкіл айта берсек, бес құрлықтың бесеуінде де осы өте үлкен орындалады, осы әліппе, осы жазу жүйесі. Біз одан кейін бір мәселені айтуымыз керек. Қазір қарапайым азамат дүкенге барғанда кір жуатын машинаны сатып алады. Бүгінгі заманның технологиясы ғой. Мынау компьютер де бүгінгі заманның технологиясы. Компьютерді былай мен білмейміз. Егер де бүгін ең осы заманауи компьютерді сатып алып, үйіңе әкеп орнатып, интернетке қосатын болсаңыз, бетін ашасыз ғой. Сонда көп адамдар клавишке мән бермейді. Солай ғой. Әр адам өзінің қажетіне ғана байланысты. Мысалы, жазушылар тек әріптерімен сонымен жазуға. Ал енді ғалымдар бар емес пе? Ғалымдардың, мысалы, физиктер бар, математиктер бар, тіпті биологтар бар. Солардың бәрін осы компьютер қамтамасыз етіп тұр. Содан кейін компьютердің мүмкіндігі ұшан теңіз ғой. Оның ішінде тыныс белгілердің бәрі тұр. Өтір нүктеңізге дейін тұр. Нүкте мен өтір де тұр. Қос нүкте де тұр. Тырнақша да тұр. Сұрау белгісі де тұр. Леп белгісі де тұр. Бәрі дайын тұр. Алда дайын, міне, пианино басқандай саусақтарыңмен жаңағыны пайдалана бер. Ол компьютердің бір мүмкіндігі. Ал екінші мүмкіндігі бүкіл өркениеттің осы уақытқа дейін жиналған құндылықтар мен байлықтары осы интернет арқылы шыға келеді. Жаңағы Yahoo, немесе Google, немесе толып атқан басқа іздеу жүйелерін қоса қойсаңыз, миллиардтаған сұрақтарға жауап аласыз. 2-3 секундта ғана. Ал енді осыған байланысты айтар едім, президент өте жақсы айтты. Біз осы әліппені алғанда жаңағы компьютердің мына клавиштері бар ғой қазіргі. Осыдан шықпауымыз керек. Осының деңгейінде қалуымыз керек. Латын әліппесі, жаңаған айттым, 2500 жыл бойы сұрыпталған. Әсіресе бұл жерде гректердің өте рөлі үлкен. Олардың кіргізген жаңағы қосымша дыбыстары бар, әріптері бар. Мысалы үшін, тіпті кейбір тілдерде дауысты дыбыс жоқ. Сондықтан кешеуіл деп қалған. Ал дауысты дыбыстардың барлығын енгізген кезде, жаңағы ренессанс деп жүргеніңіз, қайта дәуірлеу дегеніңіз сол кезде басталған. Бәрі тілмен байланысты. Барлық байлық тілде тұр. Қандай ғылымды алсаңыз, тіпті математиканың өзі де тіл болмаса сөйлемейді. Солай ғой. Ал осы компьютерде, осы латын әліппесінде бәрі тұр. Ал енді оңтүстік Америка, солтүстік Америкадағы роман тобына кіретін мысалы үшін, анау Бразилияңызды алыңыз, Аргентинаны алыңыз, Американың өзін алыңыз, анау Канаданы алыңыз. Бәрі де осы әліппені пайдаланып жүр. Тіпті ол батыс әлем емес, шығыс әлемі де пайдалана бастады ғой. Мұсылман елдері де пайдаланып жатыр қазір. Түркия қанша жыл Ататүріктің кезінде өтіп кеткен. Енді оның бер жағында мінекей егемендігін алған Орта Азиядағы мемлекеттің түркмендер кіріп кетті, Әзербайжан болса да кіріп кетті. Енді мына біздер кірейік деп жатырмыз, өзбектер кіріп кетті. Ал енді кірмей отырған тәжік пен қырғыз олар да кіреді. Өйткені бұл өркениеттің құралы. Бұған неге бұған өттік деп ешкім дау айтуға тиісті емес.
Тіпті президент бір мәселені қозғады. Орыс тілді ақпарат құралдары кейде шулап кетті ғой. Біздер осы әліпбиге көшеміз дегенде. Олардың шулайтын жөні жоқ. Кириллицаның өзі де латын әліппесіне негізделген. Салыстырыңыз. Гректен көбірек алған ғой. Ал грек деген айтып отырмын жаңағы латын әліппесінің ең үлкен үлес қосқан өркениеті. Салыстырып көріңіз грек әліппесі мен орыс әліппесін. Екеуі бірдей. Бірдей. Еп деген айырмашылықтар бар. Ал енді орыс әліппесінде қазір 34 әріп болатын болса, немістерде де 30-тан көп бар. Ал ағылшын тілді нұсқасын алатын болсаңыз 26. 26 әрі нұсқа, әрі қысқа. Мен осыған байланысты бір мәселе айтайын. Біздің тілге жеткілікті ме? Жеткілікті болғанда Шекспирге жеткен мүмкіндік Мұхтар Әуезовке жетпейді деп кім айта алады мысалы үшін? Мен оның үстіне былай деп айтайын. Қазіргі ең бай тіл ағылшын тілі. 1,490,000 сөз бар. Күнделікті өзгеріп отырады. Ғылым жаңа сөз ойлап тапса, термин келсе, ол күнделікке қосылып отырады. Сөздіктері компьютерде тұр. Сөздікті жаңартам десе, кез келген уақытта ана сөздерді қосады да шығара береді. Міне, бізде осындай өркениетке жеткенімізге қуануымыз керек. Одан кейін мынау компьютердің жаңа айттым ғой, бұл жаңағы өркениеттің үлкен құндылығы ең заманауи алып келді, жаңағы қолдана бер. Бәрі тұр оның ішінде. Мен айтайын, тыныс белгілерінің бәрі тұр ғой. Қос нүкте де тұр, үтір де тұр, жаңағы ағылшын тілінің ресурсы апострофта тұр, мысалы үшін. Ана диакритикалық белгілерімізге керек жоқ. Әріптердің астына, үстіне бірдеңе жазудың тіпті де керек жоқ. Өйткені латын әліппесінің 26 таңбасы қазақ тілінің дыбыстарын бәрін шығаруға толық мүмкіндігі бар. Өйткені латын әліппесінің ағылшынша графикасының орфоэпиялық ресурстары мен мүмкіндіктері өте көп. Өте көп. Тіпті бізге 24-де жетер деп айтар едім. 26 емес, 25-де жетер деп айтар едім. Неге дейсіз ғой? Мысалы үшін Ф деген дыбысты ағылшындар Ф-мен береді. Ал кейде гректерді сыйлап грекше, мысалы үшін философия, феномен деген сөздерді гректердің соңында қалдырған. PH, PH ол да Ф-ны береді. Енді Z-ны қараңыз. Z деген дыбысты латын әліппесінің ағылшынша нұсқасынан іздейтін болсаңыз, мысалы үшін біз мына X деген белгіні білеміз ғой. Сол егер ағылшын тілі сөздіктерден қарасаңыз, X-пенен жартақ бет қалғандарына бәлем байбет сөздікке кетеді ғой. X, Y, Z дейміз ғой. Осы шөуіне кішкене ғана жаңағы азғандай ғана сөздер кірген. Онда да зыбо болады. Мысалы үшін ксилофон деп жүрміз ғой. Біз орыстан алып ксилофон деп жүрміз. Ол олай емес. Ағылшын тілінде ол зайлофон немесе зилофон. Зинофобия дейді, ксенофобияны мысалы. Сондықтан біз ағылшын тілді латын әріппесінің ресурстарын керемет пайдалануға болады. Мысалы үшін бізде де той, қой деген сөздер бар, я? Ағылшында да бар той деген сөз. А оны қалай жазады десеңіз, Т, О, Уайды қосады да той дей береді олар. Ойыншық. Ойыншық. А неге ол мүмкіндікті біз пайдаланбауымыз керек? Солай емес пе? Ал енді біздің әріптеріміздің ішінде мынау жаңағы хат, хабар деген сөздерде жаңағы икс тұр ғой. Ал енді осыны мысалы үшін қалдыра берсе де болатын сияқты. Өйткені ағылшын тілінің сөздігінде ең бай тілдің өзінде бір бетке жетпейтін ғана сөздер тұр. Көрдіңіз бе? Соны біз оны неменеге оны жаңа сөз ойлап табуымыз керек. Ксилофонды да соны ала беруіміз керек, феноменін де ала беруіміз керек. Өйткені мен айтайын деп отырғаным, 1,490,000 сөз байлығы бар ағылшын тілінің 1/3 ғана өздерінікі. Британдық жаңағы түбірден шыққан. Қалғанның бәрі кірме сөздер. Латыннан алған, гректен алған, әлемнің бәрінен алған. Өйткені әлемнің бәрінен алатын себебі мынандай бір әпсана бар. Британия империясының аспанында күн батпайды деген. Өткен Британия империясы ол ең алып империя болды емес пе? Анау Американың қос Американда олар. Олардың алмаған жері жоқ, бармаған тауы жоқ, баспаған жері жоқ, барлығынан алды.
Олар өздері де берді ағылшын тілінде енгізді. Бірақ олардан да алды ғой. Алды ғой. Мысалы үшін тотем деген сөзді олар ағылшынның сөзі емес ол. Ано мұхиттың, тынық мұхитындағы аралдардың, немесе ағылшындардың, жоқ, ол мен дұрыс айтпай отыр екен, ағылшындардың, америкалық үндістердің Аджибе тайпасының сөзі ол, тотем деген. Егер мен түбін зерттесең, ол дадамға келеді. Тотем деген тек деген сөз. Көрдіңіз бе? Мысалы үшін қасқырды біз тотем дейміз. Өйткені қасқырдан шыққанымызды әпсана бар ғой, тотем. Ол сол тотем біздің сөз емес, ол ағылшынның да сөзі емес. Ол анау Аджибе тайпасының сөзі тотем. Мен ол тақырыпты да зерттеп жүрген адаммын. Соны кейде ойлаймын, бізден Алтайдан кететін болса, тотем деген сөз сол дадамға келеді. Дадамға келеді. Өйткені менің тегім манадан тарады деген сөз. Осылай осылай. Сондықтан латын әліппесіне байланысты біз ойланбауымыз керек. Барлық мүмкіндіктер бар. Ғыны шығарып алуға болады. Қалай шығарамыз? Джименен аш ғы. Енді мынандай сұрақ туады. Ә деген әріпті қалай шығарамыз, дыбысты қалай шығарамыз? Немесе ү деген дыбысты қалай шығарамыз? Ол да тұр ғой ойымызда, көкейімізде. Алфавитте тұр А. Бірақ ағылшын тілінде ол әртүрлі оқылады. Сол сияқты бізде соның кейбір мүмкіндіктерін алуымыз керек. Аны қалдырып А, мысалы үшін қала, дала, бала дегенде А қала берсін. Енді ән, сән, мән деген сөздер бар емес пе? Онда қалай жазамыз? Аны жазсақ жағда бұзылып кетпей ме біздің орфоэпиямыз деп ойлайтынбыз ғой. Ешқандай қиындығы жоқ. Жаңағы ағылшын тілді латын әліппесінің ресурсынан апостроф тала салып, адан кейін апостроф қоя салсаң, әбөп шыға келеді. Оны орфоэпиялық ережелерге жазып қою керек. Сұныстарыңыз айттыңыз ба осы? Ол мақала беремін. Жазып дайындап отырмын. Енді шығады. Иә, мысалы үшін оны. Ол, сол, бол дегенді айта береміз, иә? Ал енді сөл дегенді қалай айтамыз? Жон дейміз, жөн дейміз. Оны қалай оқылады деп сұрақ туады ғой. Тағы да апостроф келе қалады. Жіңішкерту үшін апостроф одан кейін апострофты қоя қойсаң, жөн болып, ө болып шыға келеді. Міне, бұны жас балалар тез қаға алады. Өйткені 42 әріпті үйренген қазақ 26 әріпті үйрене алмай ма? Біздің қабілетіміз жетеді ғой оған. Анау бір күйді ести салып тартатын қазақтың жады өте мықты ғой. Сондықтан қазіргі жастарға мынаны үйрен деп айтудың керек жоқ. Олар осы әліппені қазірдің өзінде пайдаланып жүр. Солай емес пе? Сондықтан ешқандай саясатпен де байланыстыруға болмайды. Бұл өркениет үшін. Біз ана 30 елдің оза шапқан 30 елдің құрамына енгіміз келіп жүр ме? Ендеше осы адамзат өркениетінің ең керемет құндылығы мынау интернет, мына жаңа компьютер заманында ағылшын тілді латын нұсқасына негізделген дүниені біз ішіне сүңгіп кетіп іліп алып шығатындай болуымыз керек. Өйткені мысалы үшін жаңа өнер білімнің бәрі тұр дедім ғой. Миллиондаған диссертациялар, рецензиялар, ғылымның барлық саласы, өнер де соның ішінде тұр. Жаңағы мынау аспан туралы, жер туралы, ғалам туралы ақпараттың бәрі соның ішінде тұр. Тіпті мынандай екі ғаламтор бар. Ғаламторы, білім ғаламторы. Web of knowledge, web of science дейді. Ақылы бірақ. Егер де кішігірім жаңағы өзінің бір тиесілі ақысын төлесең, компьютеріңе жалғанады да, сен жаңағы таланты жастар сүңгиді де кетеді ана мұхитқа. Керегін алып шығады, сүңгіп шығады. Өйткені бәрі ағылшын тілін біліп жатыр қазір. Болашақтың өзі қаншалық келді. Қанша балалар, қанша жастар ағылшынша біледі қазір. Нақты іске кірістік қой енді. Иә. Амандық болса көшкен жағдай. 60 жыл осы тілмен жұмыс істеп жүрмін. Сондықтан қазір мен өте жақсы пайдаланамын. Қандай қиындықпен бетпе-бет келуіміз мүмкін? Алғашқы жылдары. Ешқандай қиындық жоқ. Ешқандай қиындық жоқ. Өйткені қазір мектепте ағылшын тілі оқылады, неміс тілі оқылады. Немістің әліппесі 34 таңба. Орыстардікі сияқты. Ал гректердікі 24. Ал біз айтып отырмыз ғой, 26 емес, бізге 25-де жетеді деп. Тіпті одан да төмендетуге болады. Сондықтан жаңағы ой әрбір дыбысқа бір-бір таңба ойлап табу керек деген бар ғой, ол дұрыс емес. Өйткені біздің мына клавиш бізді толық қамтамасыз етеді. Өйткені оның ресурстары, біз оған мән бермейміз ғой. Клавиш деген тақырыпты алыңыз қазір Google-дан. Қанша материал шығар екен компьютер туралы.
Ана жаңа былай жылжытқанда не болады, былай жылжытқанда не болады, қандай шрифтті пайдалануға болады. Шрифттің он шақты түрі тұр. Көрдіңіз бе? Графиканың он шақты түрі тұр. Формуланы қалай жазу деген ойға да кірмейді, ішінде тұр. Алда жаза бер. Мысалы үшін, Эйнштейннің заңдылығын алайық, мысалы үшін. Қуат тең МС квадрат, мысалы үшін. Ана квадрат жоғары жағында тұр ғой. Ал оны қалай жоғары жағына шығарам деп ойлаудың қажеті жоқ, ана жерде нүктесі тұр. Соны бассаң, ана жоғары шығып кетеді. Бір жағын нүктесең, төмен түсіп кетеді, мысалы үшін. Сондықтан біз өркениеттің ең керемет құндылығын қазір пайдалануымыз керек. Әсіресе өздерінің жұмыстарында да. Керемет қой енді. Ал енді Америкада қалай осы мына клавиатураны пайдаланатынын айтайын мен саған. Мысалы үшін, мен өз көзіммен көрдім. Мектептерінде ана клавиатурадағы әріптердің бәрін өшіріп қояды да. Мына 10 саусақ бар ғой. 10 саусақ ананың бәріне жетеді екен. Сонда мына функциясын бәрін игерген кезде жаңа бір текстті бас десең, анаған қарап отырады да пианино тартып отырғандай басады. Осыны үйрету керек балдарға. Осыны үйрету. Ананы қарап отырады да бүйтіп, егер де осыны басқым келсе, былай басады мен. Мен осыны көріп таң қалдым. Сондықтан біздің жастар өте қабілетті, оның бәрін тез үйреніп кетеді. Сондықтан президенттің айтқан уәжі өте дұрыс. Ештеңені бүйректен сирақтың шығару керегі жоқ. Саясатпен де байланыстырмау керек. Бұл адамзат өркениетінің ойлап тапқан, сұрыпталған ең үлкен құндылығы болып тұр қазір. Ал ол латын графикасына негізделіп тұр. Ендеше неге бұл әліппені таңдады деп айтуға өйтіп сұрақ қоюдың өзі ұят болады. Сұрақ қоюдың өзі ұят болады. Анау орыс тілді саясаткерлердің айтып жүргенінің бәріне мен қарсы шығамын, өйткені өздерінің әліппелеріне қараңдар, салыстырыңдар, өздерің де содан алып отырсыңдар ғой. Негізінде сол тұр ғой. Біз қашып бара жатқан жоқпыз. Шықайда деген сөзі президенттің өте көңілге қонымды. Экономикадағы үлесін отандық туризмнің 2025 жылға қарай 8%-ға жеткіземіз деп меже қойдық. Жалпы осы отандық туризмді дамытуға келгенде, оның ішінде мәдени туристік кластерді дамытуға келгенде қандай ұсыныс пікірлеріңіз бар? Және бұл іске латын әліпбиіне көшудің де бір игі әсері тиеді ау деймін? Міндетті түрде, өйткені жолда тұрған жаңағы топонимдердің бәрі латынша жазылады ғой. Солай емес пе? Оқтай жолмен жүреді қазір турист. Ол бәрі бір-бірімен байланысты болып тұр. Нұрлы жол да, бәрі де президент өте жақсы айтты, осының бәрі бір-бірімен байланысты деп. Егер әлемді алып қарайтын болсаңыз, оза дамыған елдерде туризм ішкі өнімнің 10% береді. Ол миллиардтаған байлық қой мысалы. Әсіресе егер Америка сияқты, немесе Британия сияқты, Франция сияқты, Италия сияқты елдерді алатын болсаңыз, ең туристердің көп баратын жері сол елдер ғой. Ал енді әсіресе ағылшын тілді әлемде туризм өте жақсы дамыған. Оны да президент өте жақсы айтты. Туризм деген жай ғана сөз емес. Туризм деген бұл да жаңағы ұлттың дамуына, ұлттың жаңағы қоржынына пайда келетін ең үлкен бір құндылық. Ал ол үшін не болу керек? Ол үшін жол болу керек. Міне жолды қанша салып жатырмыз? Кеше президент өте жақсы айтты, темір жолдар да салынып жатыр. Анау Жібек жолы Қытайдан басталатын, біздің 5 облыстың территориясымен өтеді, Оқтай жолыменен жаңағы жүріп жатыр. Ал енді жол жақсы болса, бұл қарапайым тұтынушының қалтасына түспейді. Жол жаман болса, жиған тергенін көлігінің қозғалтқыш бөлшектеріне жібереді. Дөңгелегі сынады, анаусы сынады, мынаусы сынады, сонда тапқан таянғаны соған кетеді. Ал жол жақсы болса, ол елдің тұрмысы жақсы болады. Ағылшындардың тұрмысы өте жақсы. Неге дейсіз ғой? Кішкентай ғана аралда бәленбай миллион машина бар, бәленбай миллион теміржолының километрі бар. Бәрі былай айқыш-ұйқыш. Пойызбен барам десе пойызбен барады, ұшақпен барам десе ұшақпен барады, автомобиль жолдары Оқтай. Оқтай жол. Міне біз соған жақындап қалдық. Жаңағы туризмге байланысты кішкентай кемпинг керек. Оған да жол керек қой. Жолсыз ештеңе болмайды. Екінші дүниежүзілік соғыста Американың Еуропадағы армиясының генералы Эйзенхауэр президент болған. Сол президент Эйзенхауэр бүкіл Америкадағы ең үлкен жоба, мега жоба Америкадағы жолдардың бәрін сол Эйзенхауэр салып кетті.
оңтүстігі мен солтүстігін, батысы мен шығысын, айқыш-ұйқыш жаңағы жолдар. Мен олдармен жүрдім, өйткені ол жерде мен 3 жыл жұмыс істедім Америкада. Сонда қаланың ішінде де спидвей дегендер бар. Ешқандай жаңағы зымырап өте шығатын. Оның кейін жолақтары бар. Ең ақырын жүретінде оң жақта, одан кейін қаттырақ жүреді. Олай алты жолақ болса, ең қатты жүретіндер мына жақта. Әрине ережеге сәйкес. Тәртіп сақтап. Сондықтан жол деген күретамыр. Су өмір дейтін болсақ, жол да өмір. Анау Қытайдың мысалы үшін Жібек жолы неге сонша ғасыр бойы әлі жүріп келе жатыр? Қытайдың өзінде Жібек жолын біз құрлықтан өтетін ғана жол деп есептемеуіміз керек. Қытайдың Жібек жолы ол теңізбен де өтеді. Құрлықпен де өтеді, сумен де өтеді. 5000 км канал салған. Жаңа жалғау үшін. Сондықтан бізде қазір Астанадан күннің сәулесі сияқты кетіп жатыр деп айтты ғой президент. Біз де бір кездерде сондай деңгейге жетеміз. Деңгейге жетеміз. Қалып, қалай насихаттаймыз туған жерімізді? Халықтың тұрмысын жақсартамын десең, жол сал. Мен сізге бір қызық айтайын. Анау Американың үндістері деп, оларды мысалы үшін батыс әлемі кемсітеді ғой. Ол олай емес. Олар үлкен өркениет жасаған елдер ғой. Пирамида салған. Астрономиядан жаңағы обсерватория салған. Математикасы біздің математикадан бір деңгей жоғары. Үшінші деңгейдегі математикасы бар. Солар бар ғой. Қиябетті қиып тұрып жол салған. Бүкіл елді мысалы үшін. Түсінікті. Первіде. Сондықтан жолға кеше президенттің айтқан сөзі өте құлаққа кіретін сөз. Уақыттығыз қысқа ғана қайырсаңыз. Қалай насихаттаймыз туған жерімізді? Туған жерді... Қаншалықты қиын шаруа? Ешқандай қиындығы жоқ. Қазір басталды ғой жаңағы. 100 есімге байланысты, ол да туған жермен байланысты. Барлығын осы Астанаға келіп осы жерде бір комиссия құрылды. Барлығын осы комиссия шешу керек деген сөзбен мен келіспеймін. Мықты адамдар, тұлғалар ауылда да, облыстарда бар, аудандарда бар, мектептерде бар, жоғарғы оқу орындарда бар. Сондықтан жаңағы жүз есімдер әр жерден шығады. Ең жүзден жүйрік мыңнан тұлпарлары осы жаққа келер мысалы үшін, ең мықтылары. Солай емес па? Сондықтан туған жердің әсіресе жаңағы киелі жерлер. Киелі жерлерге жаңағы туризммен байланысты, жолмен байланысты, Арыстанбаб, мысалы Түркістан сияқты. Сондықтан ондай жерлер көп қой. Алакөлдің өзі неге тұрады мысалы үшін? Бурабайдың өзі неге тұрады? Жаңа Қарқаралы, немесе айтайық, Алатау. Алатау да әліміз ешкім игерген жоқ. Анау Хантеңгірі, Тәңгіртаудың түгірі ондай мысалы үшін. Сондықтан туризм, атпен жүретіні бар, жаяу жүретіні бар, шаңғымен басқасы бар. Толып отыр осының барлығы. Бірақ бұған инфраструктура, инфрақұрылым керек. Осыны жақсы айтты. Қазір егер де біз туризмді дамытамыз десек, осыған жіті қарап, қаражаттың аямай осы жаққа бөлетін болсақ, бұл мұнай да емес, көмір де емес, өзінен өзі ағылып келіп жатқан ақша. Мысалы үшін Британияда туризмнің соншалықты дамығаны туризмге салған 1 фунт стерлингке 4 фунт алып келеді. Біз осындай деңгейге жетуіміз керек. Сонда қазына байиды. Студиямызға келіп сұхбат бергеніңізге алғыс айтамыз. Сонымен бүгінгі бетпе-бет бағдарламасы тәмам. Сау болыңыздар.